армысыз ардақты көрермен, демалыстың таңы таңғы фрешпен басталған ұмытпаған патша көңілділер. Енді ұйқыдан тұрып жатқан жандарға қайырлы таң дейміз. Бүгін пайдалы сюжеттерді көресіздер. Сонымен қатар жиһангер, блогер, психолог Динара Болатпен студияда сұхбаттасамыз. Құрметті көрермен, студия қонағы суық сана жылы жүрек иесі жиһангер, психолог, тревел-блогер Динара Болат. Динара ханым, қош келдіңіз, қайырлы таң. Көңіліңіз қалай? Тамаша. Қандай да бір жаңалықтарыңыз болса, бөлісіп отырсаңыз болады. Жаңалық дегенде, биыл енді саяхат тыныш, дегенмен өткен жылға қарағанда қазір кейбір мемлекеттер шекарасын ашып жатыр. Жаңағы ПЦР-тест пен вакцинация алғандар саяхаттауына болады дегендей. Турым қайта жанданып жатыр. Жуырда Өзбекстанға авторлық туриммен қайтадан саяхат жасаймыз. Иә, өзіңіз айттыңыз, авторлық тур, иә. Осыдан бастасақ, бұл жалпы не, бұл қайдан туған идея, сұранысқа қайдан ие болды? Және ақшасы? Мен өзім саяхатты бастаған жылдары, жеке өзім саяхаттауға барар кезде жаныма серік таппадым. Ол жылдары енді 4-5 жыл шығар. Бұрын саяхат ондай сәнді емес еді біздің елде, және саяхаттау алысқа бару деген. Яғни шетелге шығу сәнді емес. Шетелге сәнді болған жоқ, және жастарда қорқатын, жаныңа ілесіп баратын не қыз келіншек, не басқа біреуді таппайтынсың. Қиналып-қиналып сонымен ресейлік компанияларды іздедім, турларды іздедім. Сонда іліккенім Норвегияға барарда, Жапонияға солай барып келдім, Мароккоға. Ресейлік авторлық турлар бар екен. Яғни, жаңағыдай саяхаттаудың жолын білмейтін немесе қауіпті деген елдерге адамдарды өздері қарсы алып, өздері соңына дейін сізбен бірге саяхат жасап, түсіндіріп, бірлесіп қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Әдемі саяхатты қамтамасыз етеді. Содан кейін енді өзім көрдім, тәжірибе пайда болды. Мен саяхаттаған сайын оқырмандарымның астында пікірлері, постымның астына жазылған, бізді де апарыңызшы, біз білмейміз, тіл білмейміз, жолын білмейміз деген солардың сұранысы бойынша, мен де Қазақстанда алғашқылардың бірі болып, авторлық турымды бастап кеттім. Әдемі жайылған дастархан өрнектелген сурет секілді. Ол тәбетті жақсартып және жайлы атмосфераға бөлейді. Дастарханды дұрыс жайу әдебін келесі сюжеттен бірге көрейік. Сәнді киім үрдісі сияқты дастарханды да сәнді саяқтармен безендіру трендке айналды. Заманауи ас үйдің ыдыстары жайлы Білсара Елубаева атап өтті. Мы тоже предлагаем посуду ручной работы. Біз қолдан жасалған экологиялық таза ыдыс аяқтарды ұсынамыз. Яғни бұл әлем аспазшыларының таңдауы. Хорика индустриясынан келген бұл трендті ыдыстар қазір үй шаруасындағы әйелдер үшін қолжетімді. Әрине, дастарханның келбеті әртүрлі болуы мүмкін. Ақ фарфордан жасалған ыдыс аяқтармен шектелмеңіздер. Себебі күніне кем дегенде 4 рет тамақтанамыз. Сондықтан ол әдемі болуы керек. Әдемі безендірілген дастархан басында тамақтану әлде қайда жағымдырақ, ал оны этикет бойынша жайудың арнайы ережелері бар. Мысалы, бір адам басында кем дегенде 12 түрлі ас құралы қойылады. Қорықпаңыз, бұл сіз ойлағандай қиын емес. Повседневные сервировки ставят 2 единицы тарелки. Күнде дастархан жайғанда 2 тағам табағы қойылады. Бірінші табақ салаттар мен жеңіл тағамдарға, ал екіншісі ыстық және негізгі тағамға арналған. Әдеттегідей шанышқы сол жақта, пышақ оң жақта екенін бәрі біледі. Ал шай десерт қасықтары жоғарыға қойылады. Үстелді әрлеу өте қымбат деп есептейді. Шын мәнінде олай емес. Қиялыңызға ерік беріп, жақсылап безендіруге болады. Мысалы, аулада өсіп тұрған жұпар гүлді жинадым. Оған сай мынадай шамдарды алдым. Міне осылайша дастарханымыз жайнай түсті. Немесе майлық алып, осылайша бүктеңіз. Сосын үстінен осындай әдемі кептірілген гүлдермен әрлесеңіз болады. Дастарханды көз тартарда етіп жая білу шеберлік пен қонаққа деген құрметті білдіреді. Айтылған кеңестеріміз сіздің пайдаңызға жарайды деп ойлаймыз. Яқса, осы уақытқа дейін неше елде болдыңыз, және сіздің көңіліңізден шыққан мемлекет қала болсын, жаныңызға жақын қала? Күні бүгінге дейін енді 40 шақты елде болған шығармын. Көпте емес, азда емес. Ұнайтын елдерім, мен ылғи айтатын, әр адамға көру керек елдер ол. Тағы да алыс, мүмкін
қол жетімсіз дейін шығар, бірақ өмір бірақ рет беріледі, ой, сондықтан оны міндетті түрде көреу керек ол. Япония, Сингапур, Америка, Үндістан, көрші Өзбекстан. Неге бұларды атап отырмын? Себебі бұл елдерден үйренеріміз салыстырып көріп барып, өзіміздің қоғаммен салыстырып, өзіміздің елге алып келіп, өзіміздің өмірімізге енгізетін дүние өте көп. Және Норвегия. Жалпы Скандинавия елдерінің барлығы үлгі болатындай елдер. Экология тақырына келетін болсақ, жалпы Жапонияда бұл қоғамдағы тәртіп біріншіден және сыйластық. Мен Жапонияға барғанда кәдімгі «Аригато узаймаста» деген кешіріңіз деген сияқты, сондай бір ымышырадан кәдімгі сіз ешкімнің аяғын басып кетпесеңіз де, ешкімге сәлем бермесеңіз де, кәдімгі сондай кешірім сұрай береді. Бір жағы қызық, бір жағы ол жақта үлкен тәртіп, кезекте тұру тәртібі, ешкім ешкіммен ұрыспайды, ешкім ешкімнің орнын алып кетпейді. Тіпті сіз бір нәрсені қалдырып кетсеңізде ол жақта ұрланып кетпейді дегенде, яғни сізді жай адам ретінде, жай қоғамның бір бөлігі және сіз сыйластыққа лайықсыз деген көріністі Жапониядан үйренесіз. Ал экологияға келсек, бұл жерде Сингапурды ылғи үлгі тұтам, себебі тағы да бұл қоғамдық тәртіп, гигиена, санитария өте керемет. Бұл жақтарда Сингапур енді бір қала бір ел ғой өзі, жетік дамыған сондай озық тәжірибелі. Жылы күнде жаяу серуендепті дәруменін алғымыз ақ келеді. Алайда ультракүлгін сәулелердің ағзаға тигізер зияны туралы ұмытпағанымыз жөн. Мұндай жағдайда SPF қорғанысы бар кремдер көмекке келеді дейді мамандар. Олай болса, толығырақтан сайық. SPF крем біздің өмірімізде өте үлкен маңызды рөл атқарады, ультракүлгін сәулелерден қорғайды. Ультракүлгін сәулелер үш типті болады, А, Б, С. А типін алатын болсақ, ол бетіміздегі фото қартаюдан, әжім түсуге алып келеді. SPF кремі солардан қорғайды. Б типі біздің бетіміз қызаруымен бетін күйуіне әкеледі. SPF – Sun Protection Factor, яғни күннен қорғайтын фактор дегенді білдіреді. Крем сыртындағы мына сан – қорғаныс фильтрінің көрсеткіші. Көрсеткіш не ғұрлым жоғары болса, күн астында өткізуге болатын уақыт соғырлым ұзара түспек. Ал қосу белгісі – қорғаныс күшінің белгісі. Қалада серуендеу үшін SPF фильтрі 15-20 бірліктен, тау мен саяжайдағы демалыс үшін 25 бірліктен төмен болмауы керек. Ал жағажайдағы демалысқа 30-50 бірлікті SPF қажет болады. Сонымен қатар санблокты қолдану тәртібі де бар. Далаға шықпас бұрын 20 минут алдын жағу, оны жаңартып отыру және дұрыс кетіру өте маңызды. SPF 50 болса, күніне 2 рет қана қолданамыз. Егер де SPF 30 болса, онда 3 рет қолдануымыз керек, әр 6 сағат бойы. SPF 50 болса, әр 8 сағат сайын қолдану керек. Чем нужно смывать SPF, так это двухэтапный. SPF фильтрін екі сатылы тазарту арқылы кетіру керек. Алдымен гидрофильді май, макияжды кетіруге арналған шербет немесе мицеллярлық суды қолданып, одан кейін бет жууға арналған гель немесе көбікпен жууға жет. Бүгінде SPF қорғанысы бар өнім түрлері көп. Мәселен, стик, крем, спрей, гель тәріздес. Осылардың ішінде қолданыста ең ыңғайлысы спрей тәріздес SPF қорғанысы. Десекте тікелей күн көзінде көп уақыт өткізбеген дұрыс. Әсіресе көктем мен жаз мезгілінде түскі 12 мен 3 аралығында. Енді ішкі туризмге келейікші. Сіз енді көне тарихи орындардың атасыз, иә? Біздің елде де мысалы Түркістан облысы бар, Тараз аймағындағы кішігірім тарихи көненің көзін көрген қалалар баршылығы, иә? Осы орындарды біз туристер тарту үшін не істеу керек? Қалай дамыта аламыз? Жақсы. Ең біріншіден, біздің аймақтармен салыстырғанда оңтүстікте жалпы қонақты қарсылау, бір жылышырай таныту, сервис деген нәрсе бар. Дегенмен, билік тұрғысынан немесе мүмкін жергілікті халық тұрғысынан әлі де үйренетін нәрсе, жалпы мен айтам, қашан да мәдениет дәретханадан басталады. Туристер келді, дәретханаға барғысы келеді. Дәретханалар салыныпты кейбір қалаларымызда, бірақ ол дәретханалар көп жағдайда жабық тұрады екен, себебі жергілікті халық бүлдіріп кетуі мүмкін деген сияқты. Тіпті немесе Түркістанда жаңа бізде үлкен кешендер, керуен сарай салынды.
сол жердің өзінде мысалы кейбір кофейнелер бар, бірақ өте дөрекі қызмет көрсетеді деген сияқты. Енді-енді үйреніп жатқан шығар, бірақ бәрібір келген адам дұрыс қызмет алып, яғни тағы да келетіндей болу керек, ол бір. Екіншіден бізде мысалы ескеретін нәрсе, тарихи ғимараттар бізде аз, бізде көп жағдайда табиғат қой, Қазақстанда табиғат байлығы, көркем орлар. Оған кімдер барады? Отбасымен немесе бір қатты бай адамдар бармайды, көп жағдайда бэкпэкер деп айтамыз, саяхатшылар рюкзактарын асынған эконом вариант. Оларға мысалға бізде қол жетімді қонақ үй, кемпинг деген нәрселер көп қарастырылмаған. Соларды қамтамасыз ету керек деп ойлаймын. Және үшінші мәселе, бізде кәдімгі келген адамды қызықтырып, осы Таразды, Түркістанды көргеннен кейін гид мәселесін айтып отырмын. Келген адамды қызықтырып, одан кейін Google-ды аралатып, әрі қарай зерттеп, тағы да келгісі келіп, қазбалап бір кәдімгі қызығушылық тудыратындай гидтердің сапасы өте жоғары. Жақсы, саяхатқа дейін, саяхаттан кейінгі динара айырмашылығы қандай? Әрине, айырмашылығы көп. Саяхатқа дейінгі динара өзгелерге ренжігіш болды, көңіл күй болмайтын кездер жиірек болды. Саяхаттан кейін дүние танымың да кеңейді, жаның да емделеді. Тіпті ешқандай, мен айтамын, саяхат, көп саяхаттайтын адамдардың ешқандай психологпен жұмыстануының қажет жоқ. Ел, жол, табиғат барлығы сені өздігінен емдеп шығады. Сосын, анау үлкен тауларды, мұхиттарды көргеннен кейін, сенің өміріңде болып жатқан жиі ыңылдайтын, көңілің толмайтын проблемалар түкке тұрғысыз болып қалады. Тамаша. Енді саяхат туралы соңғы сұрағымды қояйын. Бір қызықты оқиғамен бөлсеңіз саяхатта. Венециядан Парижге поездбен шығу керек болатынбыз. Сосын темір жол вокзалына ерте келіп қойып, біз айналаға қарап отырмыз. Италия ғой енді Венеция. Сұлу жігіттер көпті, сымбатты жігіттер, сұлу қыздарды кездестірмейміз. Ойлаймыз, қалай бұл Моника Белуччи болса Италиядан шығып еді ғой деген сияқты. Қыздар вообще проблема түрлерімен, ұлдар әп-әдемі барлығы. Сөйтіп аузымызды ашып отырдық, сосын ойлап шаршап кеттік, мына жердегі бір молға барып жүріп қайтайық деп еш нәрсе алмасақ та. Ол кезде бастап жатқан саяхатшымыз көп, ақшамыз да жоқ. Қысқасы, маған сол жерде бір пиджак ұнады, жай киіп көрдім. Сосын кеттік, тағы бір-екі бутикке араладық, киіп көрдік. Сосын уақытымыз болған шығар деп келсем, мен сумкамды бір жерде қалдырып кетіппін, оның ішінде шетелдік загранпаспортым бар жаңағы. Тез-тез жүгіріп, бутиктердің аралап, жаңағы барлығын сұрасақ жоқ дейді, мангаға келдік. Олай да жоқ, біз көрген жоқ, біз дейді, қап енді ешқайда шалмаймыз, кетпейміз деп жыларман боп тұрсам, жаңағы мен алған пиджактың жанында сумкам әп-әдемі аксессуар боп тұр екен. Оны бір сағат болса да ешкім тиіспеген, себебі сол жерде сатылатын сумка деп ойлапты. А оның ішінде ақша да, паспорт та болған еді. Ортаң жақсы болса, өзің жақсы болған деген сөз. Әрине, бұл өзіңнің қалыптастыруыңа әсер ететіні сөзсіз. Сондықтан мен бүгін елордалық Спарта Астана қауымдастығымен бірге жүгіріп, пайдалы жаңа әдісті бойыма сіңірмек болып шештім. Ендеше көрейік. Ернұр, қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай? Жақсы. Ауа райының жаман құбылуы болып тұрғанына қарамастан, бүгін жиналып қалдық. Көңілдеріңіз қалай? Және жүгіруді неден бастаймыз, Ернұр? Көңіл күй тамаша. Ауа райының жаманы болмайды, сондықтан қандай ауа райы болса да біз жүгіруге шығамыз. Қысы жазы, суық ыстыққа қарамаймыз. Ерік жігерді, өздеріңіз айтады ғой, ерік жігер, одан кейін мінез, одан кейін өзінің тағдырын қолына алады деген сияқты әңгіме ғой. Ерік жігерден басталады. Таңғы жаттығуға шығу үшін де бізге ерік жігер керек. Өз-өзіңді шыңдау үшін де ең бірінші өзіңе қарау керек. Сондықтан бізге келген азаматтардың көбі жаңағындай жақсы жағына өзгеріп жатады. Біздің Спарта қауымдастығында мыңнан аса адам бар. Белгілі бір себеппен отбасында еріксіз жоқ болып, ұлыңызға не ініңізге әкелгісін көрсеткіңіз келсе, түрлі қорлардың мүшесі болсаңыз болады. Сонымен қатар еліміздің әр қаласында әкелер клубы сынды түрлі ұйымдар қызмет атқарады. Біздің қазақи генетикамызда қанда бар дүние болғандықтан, әрбір қазақ қолға қару түскен кезде немесе садақ қылыш ұстаған бетте іштегі қаны ойнап, кәдімгідей жаңғырып,
нағыз керек нәрсе деген сезімдер оянады. Біз өзіміз Алатау спорт клубында кішкентай жаттығулар өткіземіз. Балалар 8 жастан бастап өз кішкентай шәкірт балаларым бар. Және де ең үлкен жасымызда бізде Жанат атамыз бар. Ол 62 жаста. Ұлттық спорт адамға төл тарихын сезіндіріп, ер баланың мінезіне ұлт жандылық сыйлайды. Сондай-ақ, жігітке арналған жет өнердің бірі ұсталықты да бүгін меңгеретін боламыз. Қолөнер, ол тек қана сол қолөнердің көлемінде ғана болмайды, ол бүкіл әрекетіңе өміріңдегі жақсы істеуіне, жауапкершілікпен істеуіне, әдемі істеуіне негіз қалайды, сіздің бүкіл тәніңізді соған пейіліңізбен қосып бейімдей алады. Қырандай алғыр, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты мінезді тәрбиелеу ешқашан кеш емес. Ең бастысы уақытыңызды дұрыс пайдаланып, дұрыс ортаны таңдаған абзал. Ал мен болса келесі демалысымды қай жерде өткізетінімді анық білемін. Осылай ақырында психолог өтіп келе жатырмыз, байқасаңыз. Тойған адам мен тоймаған адам деп жазып кетіпсіз. Яғни менің қорқатыным тоймаған адамнан дейді. Жалпы адам баласының, сіздің ойыңызша адам баласының бірдеңе қызығушылығы, азарт дейді ғой, құмарлығы шексіз деп ойламайсыз ба? Егер қай нәрсе дұрыс екенін түсінсең, мысалы, мен кеше ғана стористе мынадай мәселе қозғадым. Бір мысал келтірейін, жаңағы бізде қазір тамақ таситын курьерлер бар ғой. Ресейде, жалпы шетелдерде сол курьерлердің орнын алмастыратын роботтар келіп жатыр. Бізге де келуі мүмкін, демек бірталай жас табыссыз қалады. Дегенмен мен сол роботтарды сториске салғаннан кейін бір 5 минут өткенде маған пікірлердің келгенін бірдей. Мына роботтарды ұрлап алып кетпесе екен көшеде. Мына роботтарды біздікілер сындырып тастамаса екен деген. Мен айтып тұрмын ғой, стористе қаншама мемлекетті көрсетем, ылғи сондай пікірлер келеді. Мынаны біздікілер бір күнде жоқ қылады ғой дегендей. Тіпті Түркияда тұрған кезде біз үйректер аралына бардық, сонда жолдасым тұр қасында, мынаны біздікілер атып алатын еді ғой деген әңгіме болды да. Біздің түсінігімізде солай, себебі шынымен Астанаға біз велосипедтер орнаттық, оларды қиратып тастады басын. Көпшілігі қирап қалды. Алматыға самокаттар орната бастады, көшеге қоғамдық пайдалануға оны ұрлап біреулер дачысына тығып тастап тауып алып жатыр мысалы. Бұл неден шығады? Жаңағы тоймаған. Біздер ылғи бір алып кетсек, тегін пайдалы көрсек, мысалы тіпті қонаққа барыңызшы, пакетке толтырып тамақтарды салып-салып алып жатады. Үйге, я, сарқыт деген атауы ғана, бірақ бізде анау қонақтағы тамақ қой, ақшасы төленді қой, алып келіңіз деп салып-салып жатады да, немесе қоғамдық игіліктіге жаңағы Жапония тағы да. Көшеде мысалы сізге әдемі стол қойды, қиратпай, жаңағы самокат қойды, пайдаланыңыз, бір аялдамадан келесі аялдамаға дейін қиналмай баруға болады. Келесі аялдамада тастап кетіңіз деген сияқты барлығымыз, міне менен кейін сізге жақсы күйінде жетсін деген бір қоғамдық сана өзгермейінше бізде қиын. Той, бізде санамыз, ішкі меніміз тою керек. Ол үшін тәрбие отбасынан басталады. Мен мысалы түсіндірем, сіз ата-анасы мен балалар мысалы ресторанға барады, немесе қонаққа барады, же таусып қой ақшасы төленген деген нәрсе болмау керек. Мен түсінем, ысырап болмасын деген мақсатта болса, ол бөлек әңгіме. Ал ақшасы төленді ғой, таусып қой десе, ол ертең ол бала шенеунік болған кезде де, мен мына жерге қиын жолмен келдім ғой, мына жердегіні таусып кәдімгі соңына дейін жеп қойым керек деген түсінікпен өседі ол бала. Сондықтан бұл тәрбие отбасынан басталатын дүние. Оған да қалсын, ештеңе етпейді қалғанда деген сияқты бір түсінік болу керек. Бос уақытыңызда торт жасағанды ұнатасыз. Бұл хоббиіңізді қосымша табыс ретінде қарастырдыңыз ба? Келесі материалда қосымша табыс табу жолдарын білесіздер. Қажеттіліктер көбейіп жатыр, саяхаттағым келеді, трендке сай болғым келеді. Осы сәтте қаржылай тәуелсіз болудың тек бір жолы бар, ол қосымша табыс табу.
Қосымша табыс табу ол мүмкін нәрсе. Жаңағы кондитерлік өнімдер хоббиім. Ал егер де сол өзіңнің хоббиің өзіңе ұнаса, ол қосымша табыс әкеледі. Менің жұмысым сағат таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін болғаннан кейін, кешкі 6-дан түнгі 12-ге дейін екен біраз уақытымыз бар. Егер де өзіңізге ұнаған нәрсе болса, қорықпай, жаңағы интернет желісінен қарап, кітаптарды оқып, өзіңізге идеяларды қарап отсаңыз, жаңа қосымша табысқа келуге мүмкіндіктер көп. Қосымша табыс жолдарын қалай табуға болады? Егер хоббиіңіз жоқ болса, қолыңызды сілтеуге асықпаңыз. Ең бірінші, параққа қолыңыздан келетін істің барлығын жазыңыз. Ең қарапайым істен де табыс көзін айналдыруға болады. Тіпті болмаса, хабарландырудан іздеп көрсеңіз болады. У меня самой шитьё кукол это как хобби. Я в принципе дизайнер. Куршақ тігу менің хоббиім. Мен негізгі жұмысымнан кейін куршақ тігіп демаламын. Бұл іспен 5 жыл бойы айналысып жүрмін. Олар қолдан жасалатындықтан 2000 теңге тұрмайтынын көбі біледі де, түсіне де бермейді. Куршақтардың құны шамамен 12000-15000. Бұл қымбат. Сондықтан сұранысқа сай тұтынушыларға қарай еңбектену керек. Қосымша табысты үйде отырып та табуға болады. Мәселен, копирайтинг қызметімен айналыссаңыз, аптасына 3-4 сағатыңызды арнап, бір айда 40000 теңгеге жуық табыс таба аласыз. Тағы бір нұсқа мәтін терумен айналысу, не болмаса аудармашылық қызмет. Қосымша табыс табудың тиімді жолы. Табыс табудың өзге жолымен Гүлнар Әмірғалы бөліседі. Вообще очень важно осознанно, да, делать свои траты. Шығынға арналған қаражатты саналы түрде қарастыру керек. Табысыңызды есептеп, қаржыны қажеттілігіңізге сай бөліңіз. Ол үшін сізге банк қосымшасындағы сатып алу есебі деген бөлім көмектеседі. Негізі жұмыс бар адамдарға қосымша табыстың тиімді жолы инвестиция. Кем дегенде айлық табысыңыздың 10%-ын сақтап, инвестицияға құйып отырсаңыз, бір жылда мақсатыңызға оңай жетесіз. Қосымша табыс табу оңай, тек айналаңызға зер салып, еріншектенбесеңіз болғаны. Біздің кеңестеріміз пайдаңызға жарайды деген ойдамыз. Көрші елге саяхаттың өзі бір апта кетеді, барып келуіңмен өзі. Енді сіз бірнеше апталап үйде болмайсыз. Отбасыңыз осы туралы не ойлайды? Жалпы айтайын дегенім, бізде қазақта қыз-келіншектердің осындай армандары, арман болып қала береді, ойларының бәрі. Оған себеп, яғни қазақтың бұлай істеуге болмайды, мынаны істеуге болмайды, көптеген тиімдері. Мысалы, әйелдерде, ер азаматтар әйелдерден дүкенге кетсе, қашан келеді деп тұрып қалатын әдеті бар ғой. Осы туралы. Біріншіден, бұл үйдегі тәрбиеге байланысты. Себебі, маған ешкім сен тұрмысқа шығасың, ертең бүйтесің, ата-ана боласың деген сияқты қатты бір мыйыма құймаған ондай нәрсені. Әкеммен өте жақын дос болдым, әлде доспын. Әкеммен ылғи сырлас болдым, қасында ылғи саясатты әңгіме қылып, қоғамдағы мәселелерді, дінді, неше түрлі тақырыпты әңгіме қылатынбыз, бірақ әкем ешқашан сен ертең әйел боласың, ана боласың деген тақырыпта сөз қозғамайтын. Ол бір, бұл ата-ананың үлесі деп ойлаймын, себебі санам, яғни отбасы құрумен шектелмеген. Ол кәдімгі бір менің ылғи жастарға айтатыным, отбасы құру, ол тұрмысқа шығу, ол мақсат болып, оны армандайтын нәрсе емес, ол табиғи нәрсе. Бәрібір тұрмысқа шығасыз, бәрібір ғашық боласыз, бәрібір ана боласыз, ол кәдімгі жүре бара болатын нәрсе. Сіз арманда үлкен бір ауқымды жаңағы саяхаттаймын, жаңалық ашам, ғылым қуам деген сияқты бір кітап жазам деген сияқты армандарды іске қосыңыз, сол бойынша жұмыстарыңыз дейін. Енді міне бұл санадағы нәрсе ғой. Мен ешқашан бұны мақсат қылған жоқпын. Жолымда да енді жігіттермен сөйлесіп жүргенде жаңағы санасы шектел қалмаған адамды қарастырдым. Қаншама адамдар болды, жігіттер. Мысалы, әңгімесін бастайсын, сосын әйел бүйту керек деген кезде уже қашасын. Түсінікті болады. Иә, түсінікті болады. Сондықтан менің жолдасым орысша оқыған адам, түсінігі де сондай. Сәйкесінше енемде менің келін деген тақырыпты қозғамайды. Барлығы еркін, жолдасым да сапарға өте жиі шығады. Мен де кетем, балаларды менің анам, енем кезектесіп алып қалады. Осылар өссін, осылар бақытты болсын деген қағида үйде. Киіміңіздің өңі кетіп, сәнді болмай қалды ма? Ал аяқ киіміңіз киюге жарамай ма? Оларды лақтыруға асықпаңыз. Әріптесім Ақбота Сафулова тығырықтан шығар жолды біліп қайтты. Тамашалайық.
кез келген қыз-келіншек үнемі сәнді болып жүргісі келеді. Гардеробыңызда бірі өңі қашқан, бірі сәннен қалған киіміңіз көп. Тастауға асықпаңыз. Ескі киімге қайта өмір сыйлап, экологияның ластанбауына үлес қосыңыз. Наоборот, кожаную куртканы тасағыз келмейді, ұзын, соны қысқартып киіп отыр. Толып кеткен адамдар кеңейтуге келеді. Реставрациялар, ескі қысқарып қалған киімдер болса, мысалға, мына келіншектің киімі босанған, одан кейін толып кеткеннен кейін қысқа болып қалған. Соны біз қазір мынандай қылып материалдан жалғап ұзартамыз. Кейде қатты ұнататын киіміңіз бір жуғаннан түсі өзгеріп кетеді. Оларды акриль бояулар арқылы ерекшелендіріп, қайта киюге жарамды етуге болады. Әрі сәнді, әрі киіміңіз ұзаққа жарайды. Сейчас пара джинсовых курток. Қазір джинсы күртелерін киетін уақыт. Оларды ерекшелендіріп кию үшін арқасына сурет салдыртады. Сонымен қатар, оның көмегімен дақты не білдіріп алған жерді бояп, киіміңізді қайта кие аласыз. Міне, мынау дайын түрі. Әдемі көрінеді, ал ішкі жағын қарасаңыз, дақты байқайсыз. Тапсырыс берушімен ақылдасып, күнбағыстың суретін саламыз деп шештік. Нәтижесі осы. Әрқайсымызда ұзақ қызмет еткен сапалы терден жасалған аяқ киім немесе сөмке бар. Дегенмен, ол да сәннен шығады. Оны термен айналысатын шебердің қолына тапсырыңыз. Азғана уақыттан кейін, су жаңа аяқ киім не сөмкеге ие боласыз. Аяқ киімнің бет әлбетіне қарасақ, өте көп киілгенде, ол аяқ киімді айтамыз, сізге мүмкін ыңғайлы шығар бұл. Не үшін істетейін деп асыз? Мүмкін жаңасы осындай баға тұрады. Жоқ, маған ақшасы ұнда тұрған аным жоқ, маған ыңғайлы істеп беріңдер деп өтінеді. Ондай кезде бізде істеп беруге әрекет етеміз. Оның тұмсығы уже шүкір болған кезінде. Бұған енді қазір модасы өткен. Модасы өткендіктен қазіргі уақытпен осындай тұмсығын қысқартып істеп бердік. Біткен жұмыс міне. Адам көркі шіберек. Әрқайсымыз күнде сәнді болып көрінгіміз келеді. Бірақ бұл ай сайын жаңа киім алу дегенді білдірмейді. Қайта қаражатыңызды үнемдейсіз. Және экологияны қорғауға көмек көрсетесіз. Біздің қоғам неге кешірімшіл деп тақырып алып, бұны неге екенін түсіндірейін. Яғни, мысалы, Жапон елінде, өзіңіздің жазбаңыздан оқып алып, бір халық алдында жүрген белгілі адамдар, саясаткерлер, кішкентай кезінде біреуді балағатта біреу сөккенін біліп қойса халық, оны көктен жерге түсіреді. Корей елінде. Оңтүстік Корей. Жерге түсіреді дейді. Бірақ біздің қоғамда бір әнмен кешірім сұрай салады, халық кешіре салады, сосын сүрінбейтін тұяғы жоқ дейді. Ол да адам баласы ғой деген сияқты сөздердің бір энергиясы дейміз ба, ауыртпалығы өте жоғары сияқты халық. Неге осы? Біздер бұл енді неге кешірімшіл екенін білмеймін. Бауыр мал деп өзімізді ақтаймыз ғой. Біз әдетте қазақты өзімізді мақтағанды жақсы көреміз. Мен мысалы бөлек басқа бір елдермен салыстырып жазба жазсам, өзімізді бір сынап, бір кем тұсымызды атағанды ұнатпаймыз. Былай қарағанда бұл қазақ қонақшыл, кең халық деген нәрсемен мақтана беру бұл жақсылыққа әкелмейді. Бұның ар жағында да бір кер салдары бар. Кешірімшіліміз дейміз, жарайды. Бірақ бұның өзінің бір үлкен минусы, біз әр кімді жауапкершіліктен оңай құтылып кетуге жол беріп жатырмыз. Бір қызық нәрсе, біздің халықта бір тұрақты позиция жоқ. Халықтың пікірінде тұрақты позиция жоқ. Мысалы, бір жұлдызды біз лотерея ойнатқан үшін бір күні шулап айыптап жатсақ, келесі күні ол жақсы ән шығарса, мысалы, немесе мейірімділік бір шарасын өткізе салса, көже таратып, білмеймін, кәмпит таратып, ас беріп, біз оны ылғи кешіре саламыз. Кешіреміз саламыз, иә. Бір түрлі біздің тұрақты позициямыз жоқ. Өте қоғамда, иә. Халықтың. Әйтеуір біздің көңілімізді сатып алу оңай ма, сондай бір нәрсе. Енді Динар ханым, білімге келейікші. Қазақстандағы білім сапасы, деңгейін қалай көтеруге болады. Өзіңіздің, мысалы, шетелде қаншама елде болдыңыз, иә? Ол жақтағы біліммен салыстырмалы түрде. Енді қай елмен салыстыратынымызға байланысты. Мен жалпы көрші елдерді ала берсек, иә? Мысалы, Ресеймен енді біз шамалас шығармыз. Түркияда мен 2 ай қыстап келдім.
өзбек, мен Түркияда 2 ай қыстағанда байқағаным, Түркия, Түркия деп біз қызғамыз ғой, табиғатына, вау, керемет. Бірақ жалпы өмір сүру деңгейі, білім сапасы болсын, Түркия дамыған Өзбекстан деп санауға болады. Неге? Себебі мен байқаған минус, бұл жақта тағы да, ол да туризм елі ғой. Тарихқа, өздерінің тіліне өте мықты да, бірақ IT саласына, жаңа бір digital маркетинг саласына өте әлсіз. Бұл тұста салыстыратын болсақ, біздің Қазақстанда бұл өте жақсы дамыған және көшке ілесіп келеміз. Мысалы, бізде неше түрлі мектептер бар, университет бар, жаңағы жаңашыл бағытта. Дегенмен, менің уайымдайтыным бұл енді қол жетімді төлемен болсын, ақылы мектептер бұл үлкен қалаларда ғой. Шымкент, Алматы, Ақтау, Астана деген сияқты. Менің уайымдайтыным аймақтағы білім, ол жақта не болып жатыр деген сияқты. Дәл осындай диджитал жаңағы көрнекілік құралдар барлығы IT саласында қамтылған ба, қаншалықты білмеймін. Мені осы жерде айта кететін болсам, мені мазалайтын нәрсе қазір бізде әлеуметтік желі дамыған ғой. Және жастарды да үлкендерді де біз қазір блогер болуға, SMM маманы болуға баулаймыз. Бірақ қарасам, ұстаз да SMM маманы, дәрігер де SMM маманы, блогер болуға тырысады. Олар анау насихат ақша солардың айналасында деген сайын олар соған қызығып жүрді. Ал мен ойлаймын, SMM маманың артық курсын бітіргенше сіз ұстаз ретінде бір біліктілік арттыру курсын үйренсеңіз, ауылдағы балаларға, аймақтағы балаларға қандай керемет болады. Олар үлкен қалалармен салыстырғанда бір кемшін тұстары бар бәрібір. Құрметті жас түлек, жоғары оқу орнын таңдай алмай жүрсеңіз, сізге көмектесуге дайынбыз. Бүгін біз 78 жылдық тарихы бар Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетімен таныстырамыз. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті еліміздегі ірі және көп салалы оқу орны. Бүгінде ұлттық рейтингтің үздік үштігі мен халықаралық рейтингтің үздік 500-дігіне кіреді. Оңтүстік өңірдегі Шымкент мегаполисіндегі келелі әмбебап университеттің бірі ол Мұхтар Әуезов атындағы университет. Университет 1943 жылы Ұлы Отан соғысының сол кезеңдегі мынау силикат заводтарын, силикат өнімдерін шығаратын үлкен бір биік ордаға айналып, сол кезеңнен бастап күні бүгінге дейін республикалық кадрларды дайырлау мәселесіне айналдырып отырған әмбебап жоғарғы оқу орны. Сондықтан да университеттің тарихы менен оның жүріп отқан жолдары біздің еліміздің білімі менен ғылымының дамуында өзіндік үлес қосып отырғаны дәлел деп айталамыз. Общее количество образовательных программ. Университетіміздегі білім беру бағдарламасының жалпы саны 279. Білім және ғылым министрлігі ұсынған кәсіби стандарттар, оқытушы мәртебесі, жаңа мамандықтар атласы сияқты жаңа енгізілімдерді білім беру бағдарламасының негізі етіп алдық. Біздің университетте зертханалар көп. Олар оқу бағытындағы ғылыми зерттеу, виртуалды жұмыс, STEM зертханалары. Сонымен қатар университетімізде жоғары білікті мамандар, ұстаздар білім береді. Наши STEM лаборатории. Ну, данная лаборатория, она у нас межкафедральная, включает в себя подготовку наших специалистов по разным направлениям, включая технологические машинооборудования, технологии неорганических веществ. И вот по этим направлениям здесь сосредоточено оборудование, где эти знания получают наши специалисты. Они просто, как учебная лаборатория, еще научные исследования. Вот здесь сосредоточено все оборудование. Зертхананың орталық бөлігінде негізінен оқу қондырғылары орналасқан. Ал шет жағынан ғылыми зерттеулер жүргізуге арналған қондырғылар бар. Бұл жердегі барлық жабдықтар өнеркәсіптік өлшемдерге сай. Яғни сынауықтарды алынған шағын зертханалық қондырғы емес, өндірістегі өлшемдерге сай. Мұнда жасалған зерттеулер толығымен өндірісте қолданылуы мүмкін.
То есть это не маленькие лабораторные установки, в которых в пробирках получают, а именно как на производстве имеют габариты соответствующие. То есть те исследования, которые здесь сделаны, они полностью могут быть уже применены на производстве. Мы с вами находимся в лаборатории, в учебной лаборатории. Біз цемент, керамика және шыны технологиялар кафедрасының оқу зертханасында тұрмыз. Бұл кафедра осы саладағы Қазақстан Республикасының аумағындағы жалғыз кафедра. Ол 1943 жылы соғыс кезінде эвакуацияланған Харьков индустриалды институтының негізінде ашылды. Қазақстанда минералды шикізатты құрылыс материалдарына өңдейтін 2000-ға жуық зауыт бар. Барлық осы кәсіпорындарда біздің түлектер жұмыс істейді. Оңтүстік Қазақстан құрылыс материалдарының барлық түрлерінің шикізат базасы болып табылады. Шымкент қаласында керама гранит шығару бойынша Қазақстандағы алғашқы зауыт жұмыс істейді. Бұл зауытта кафедраның филиалы бар. Зауытпен дуальды білім беруді ұйымдастырдық. Айта кететін жайт, біз барлық білім беру бағдарламаларын өндіріспен келісіп жасаймыз және кәсіпорындардың қажеттіліктерін ескереміз. Біздің басты ерекшелігіміз осы деп ойлаймын. Мы, наверное, отличаемся. Құрылыс пен химия өнеркәсібінен бөлек, тамақ өнеркәсібі де кең көлемде зерттеліп, ғылыми жаңалықтар мекеніне айналып үлгерді. Биология және биотехнология кафедрасының жыл жайына келіп тұрмыз. Бұнда Қазақстанда сирек кездесетін, аз өсетін өсімдіктерді біз биостимулятор арқылы осы жыл жайда өсіріп, оны Қазақстан жағдайына адаптация жасау мәселелері қарап жатыр. Мысалы, қарайтын болсақ, мына жерде міне біздің банан өсіп жатыр, ана жақта мысалы үшін құрмалар өсіп жатыр. Осылардың бәрін әртүрлі технологиясын жасап, биостимуляторлар арқылы, биологиялық белсенді заттар арқылы ауыл шаруашылығына қажетті өнімдерді алу үшін келешекте осы өзімізге жаңа тұқымдар алу үшін пайдаланып жатырмыз. Этот мини цех у нас посвящен Бұл сүт және сүт өнімдерін өңдеуге арналған шағын цех. Мұнда 7 түрлі өнім дайындаймыз. Пастерленген сүт, қаймақ, кілегей, сүзбе, адыге ірімшігі, айран мен сарысу. Бұл сүт зауыты өндірісінің шағын көшірмесі. Мұнда студенттер, магистранттар мамандықтарын іс жүзінде көріп дағдыланады. Ал физика-химиялық зерттеу зертханасында біз бастапқыдағы шикізаттың және дайын өнімнің сапасын зерттейміз. Сонымен қатар, азық-түлік өнімдеріміздің сапалы болу үшін әртүрлі қоспалармен айналысамыз. Приобрели функциональность. Университет академиялық ұтқырлық, екі дипломды білім беру мен түрлі стипендиялық бағдарламалар бойынша шетелдік 100-ден астам оқу орындарымен қарым-қатынас орнатқан. Жылына 150-ден астам студент академиялық ұтқырлық бойынша әлемнің жетекші университеттерінде білім алып келеді. Жалпы мен осы академиялық ұтқырлық бағдарламасы аясында Германияға Хоф университетіне барып келген болатынмын және маған бір семестрға емес екі семестр оқу мүмкіндігін берді. Және де мен ол жаққа бару арқылы шыны керек өте қуаныштымын, себебі біріншіден шетелге шығуға мүмкіндік берді және әлемдік дәрежедегі университетте оқуға және профессорлардан білім алуға, дәріс алуға, түрлі елдерден келген студенттермен қарым-қатынасқа түсуге және ең маңыздысы тілдік дәрежемді 100%-дық деңгейде көтеруге өте үлкен үлесін қосты. Осындай мүмкіндікті берген шыны керек университетке алғысым шексіз. Начиная с декабря 2000. 2019 жылдың 90 айынан бастап, біз Европалық Educational Testing Service компаниясына кірдік. TOEFL емтиханын қабылдау бойынша оңтүстік өңірдегі жалғыз аккредиттелген орталықпыз. Бізде француз, неміс және ағылшын тілдері бойынша TOEFL емтиханын қабылдауға праймери, юниордан бастап, магистратура, PhD, докторантура бағдарламасына түсу үшін, сондай-ақ шетелде оқу үшін талап етілетін TOEFL ITP сияқты сұранысқа ие емтихандарда қабылдауға лицензиямыз бар. Цифрландыру ұлттың бәсекеге қабілеттілігін артырудың негізгі құралы. Осы орайда Оңтүстік Қазақстан университеті цифрландыру саясатын ұстанып, инновацияларды білім беру жүйесіне қарқынды енгізуде және 3D, VR, STEM технологияларын кеңінен қолдануда.
Данная лаборатория виртуальной реальности создана на базе... Университетімізде IT полигон қорында виртуалды шындық зертханасы құрылды. Біз IT шешімдерін қолдана бастаған Қазақстанның оңтүстік өңіріндегі алғашқы жоғары оқу орнымыз. Зертхана IT саласы бойынша машықтанбаған оқытушыларға VR-конструкторларды жеке жоғарғы технологиялық сервистерді өз қосымшаларын әзірлеуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар, бұл зертхана студенттерге құзыреттілігі кеңейтілген, жаңа бағытқа дайындауға арналған платформа. Кейін олар виртуалды шындық саласында қосымша сервисін жасай алады. Сервис приложение в сфере дополненной и виртуальной реальности. Жалпы, қазір біз STEM орталығындамыз, бұл жалпы Еуропа одағының Erasmus бағдарламасына сәйкес біздің серіктесімізде осында орталық ашудам. Біз университетімізде қазіргі таңда магистранттар және де басқа да студенттер біздің осы мамандықтағы ғылыми зерттеу жұмыстарын атқарады осы жерде. Бізде 3D принтерлер және де осындай жабдықтарымыз бар. Жалпы ғылыми зерттеу жұмыстарын толық нәтижесін алуға осындай жағдайлар жасалған. Білім ордасының материалдық-техникалық базасы қазіргі үлгідегі 10 оқу ғимаратынан, барлық стандартқа сай 6 студенттер жатақханасы мен 2 спорт кешенінен тұрады. Бай кітапхана қоры мен 30-дан астам қоғамдық, саяси және мәдени ұйымдар білім алушылардың жан-жақты дамып, студенттік шақты ұмытылмастай өткізуіне негіз болды. Тарих пен заманауилықты біріктірген білім ордасы бүгін 27 мыңнан астам білім алушыларды даярлауда. Солардың бірі сізде бола аласыз. Енді Динара ханым, мен сіз саяхатшы ретінде уақытты тиімді пайдаланатыңызды білемін. Тайм-менеджмент дейміз ғой. Осы айтып беріңізші, уақытыңызды қалай, бір күнді қалай жоспарлайсыз? Енді алдын ала ешқандай кесте құрылмайды, ешқандай жерге жаңағы заметке дейміз, телефонға жазылмайды. Көп жағдайда менің айтатыным жалпыдан жалқыны айырып алып, жаңағы маңызды деген істерді алға шығару керек. Енді тайм-менеджменттің белгілі бір сыры ғой. Сол. Мен артық шабысты бір пайда әкелмейтін, өзім үшін пайдалы болмайтын интеллектуалдық тұрғыда, эмоционалдық тұрғыда өзімді қуантпайтын, не білімімді толайтпайтын нәрселерге шабыстайтын. Келесі сұрағымызға көшсек, жалпы байлық, қымбат үй, тәтті өмір деп жатамыз ғой. Сіздің ойыңызша осы адамдарға сіңіп кеткен бір құндылықтардан біз неше уақытта құтыламыз ба айтқанда? Жастар, жаңағы көзі ашық жастар, оның өзінде де барлық емес. Мен ұлы ата-аналарға айтатыным, балаларды бірге саяхат қалып шығыңыздар, шетелді көрсетіңіздер. Неге шетелді көрсетіңіздер дейм? Себебі біз мына шекараның ішінде тұрамызда, біздің өмірдегі барлық шындық осы Қазақстанмен теңеседі деп ойлаймыз. Осы Қазақстанның ішінде болып жатқан нәрсе норма, қалыпты. Бұл біздің мен бүкіл әлем осылай өмір сүреді деп ойлаймыз. Түсінесіз бе? Ал сіз Қазақстаннан әрі қарай кеткен сайын, жаңағы Америка, Сингапур, Норвегия, Индонезия кеткен сайын, сіз ақиқат мүлде басқа екенін түсінесіз. Жаңағы қоғамдағы құндылық ол Land Cruiser алу емес, ол коттедж салу емес, мысалы. Міндетті түрде баю емес, басқаша адамдар өмір сүреді. Мысалы, ең бай мемлекет Норвегия, сол жерде көріп келгенім, ол жерде кедей халық жоқ, барлығы бай, бірақ Осло қаласында болсын, Ставангер, басқа қалалардың барлығы мен бүйтіп көлікпен аралап табиғаттарын көрдім. Сол кезде бір-бірінен зәулімділігі жөнінен, бір сәулеті жөнінен ерекшеленіп, мынау байдың үйі деп атайтындай үй жоқ. Қарапайым барлығы, да? Қарапайым деп айталмайым, бір келкі үйлер. Немесе, мысалы, Land Cruiser, Range Rover дегендер есіктің алдында тұрмайды. Барлығында велосипед, және барлығында табиғатты аясына шығатындай домики на колесиках, трейлер деген түсінік білес бі? Маған ұнағаны ешкім ерекшеленбейді, ешкім мақтанға салынбайды. Ол, егер ақшаң бар ма, ол қалыпты нәрсе. Табиғаттың аясына шашылып, той жасама, жыбырылтыр болып кейін бе деген сияқты бір керемет мен үшін үлгі болды.
Енді Динара ханым, 90 ауыз сөзінің толықтай түйіні келгеніңізге көп рахмет айтамыз, сізге табыс тілейміз. Сіздерге де рахмет, табыс болыңыздар. Ардақты көрермен демалыстарыңыз барынша пайдалы өтсін. Тек жақсылықта жүздескенше. Егер үйленсең, маған бала емессің. Туыстар не айтады? Ұят қой. Не сұят? Мен сіздерге лайықты келін боламын. Стоп! Даке? Даке, кетті көрейік. Маған бас тарта алмайтын ұсыныс жасады. Мені кинода жұмыс істеуге шақырды. Кино. На фокус шығын жүрді. Абайды. Бер жаққа тарт кішкене. Абайласай ш. Кешіңіз. Мағана келдің бүгін? Дұрыс. Тұрма камераң қасты. Болды, боссын. Барын жаққа. Тарт бер жаққа. Олар әлі оператор қажет пе, жоқ па, соны шешіп жатқанда маған басқа жұмыс беріп қойды. Бірақ барлығы уақытша. Уақытша. Мұны шоколад ба? Иә. Ешкімге айтпа. Чай, кофе? Мен өзім құя салам. Рахмет. Крафтпен жұмыс істеу сенікі емес сияқты. Мен оператормын. Крафтта тұруым уақытша. Ал мен жоғарғы білімді режиссермін. Бірақ бұл да менің үшінші уақытша жұмысым. Үшінші? Бауырсақтарың онша болмады ғой. Сен еш қашанда келін бола алмайсың. Жоқ, бұл уақытша мен келін боламын. Ана қыз кіргенде, мына жерде свет түспей жатырды бізге. Сосын фокусты болмайтын жерде. Бер жаққа тартып. Кешіріңіз, менің жұмысым туралы сізбен. Тұра тұршы, қазір емес сен ғой. Жақсы онда, кеттім. О, неге? Операторлар департаментіне барғысы келеді. Сенде орын бар емес пе? Менің командамда қыздар керек емес. Бұдан мен өткенмін. Құршы, қолынан не келетін? Құш, тәке ескі досына қиян ат жасау үшін шақыраған ғой. Сосын крафт не саламын? Нан бер жақыттар тәк. Мұндайды бірінші көруім. Сен барлық мүмкіндікті пайдаланып, көп еңбек жасап, біздің барлығымызға келін болуыңа дәлелдедің. Әкешім, анашым, бұл мен жүрдім Сантьяго. Ой, бай! Не дейді? Неге мойып отырсың? Мен бұл жерде оператор болмаймын. Бірдеңені біліп қойдым. Ал бұрынғы жұмысың ше? Ол жерде сені бағаласа мүмкін қайта барып көресің.